Саламатсыздар ма? Міне, мен доктор Жұмадан поликлиникасына келдім. Атыңыз Өте кім, тәте? керемет. Мен есімім Раушан. Қайдан келдіңіз? Тараздан келемін. Алматыға сіңлім осы жерге алып келді. Өте керемет. Салған уколдары, капельница, бәрі шөптен жасалған. Капельницалардың өздерін салған өзі білінбейді. Медбикелеріне, бәріне көп-көп алғысымды айтамын. Бір аптадан аса алдым, өте керемет. Арқамнан қандар шығарды, өте ешқандай білінбейді, ешқандай ауырмайды. Осы жерге келіңіздер, емделіңіздер, бәрі шөптен жасалған. Ешқандай не емес. Қазір енді шөп нелерін алып кетемін, дәрілерін алып кетемін. Скидкамен 30% түсіріп отыр. Керемет, өте керемет, ұнады өзіме. Жақсы, жақсы, тәте. Сол жақсылық болсын, әр үйде жақсылық болсын, жаңа жылымыз құтты болсын. Жақсылық тілеймін осы емхана, осы неге. Амин, амин. Иә, тәте, сізге де Алла Тағала ауруыңызға толық шипасын берсін. Ауырмаңыз, отбасыңызбен, бала шағаңызбен бақытты өмір сүріңіздер. Баршаңызға сол жақсылықты тілейміз, тәте. Рахмет сізге де. Өте рахмет. Аха, Күшті жақсы. әсер алдым осы жерге. Бәрекелді, Өте бәрекелді. керемет. Жақсы, жақсы. Сау Ұнады болыңыз. маған. Сау болыңыз, тәте.